Абай Құнанбаев. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз ешқашан да жалған болмас. Көп кітап келді Алладан. Оның төрті Алланы танытуға сөз айырмас. Аманту оқымаған кісі бар ма? Уәкті дегенмен ісі бар ма? Алла өзгермес, адамзат күнде өзгере. Жарлық берді ол жетеді, сөзді оғарған. Замана, шаруа, мінез күнде өзгерді. Оларға кез кезімен нәби келді. Қағида, шариғат өзгерсе де, тағриф Алла еш жерде өзгермеді. Махаббатпен жаратқан адамзаттың сен де сүй ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүйіп бауырым деп, және хақ жолы осы деп әділ етті. Алла ішінде айтқызбай біледі олар. Пендесіне қасықпен кінә қойма. Распен таласпа, мінін қостан. Ұлы айттым адамдық атын жолына. Орындаған мұратпа.